Саламатсыздар ма, құрметті шәкірттер. Бүгінгі ағаш үйірмесіндегі сабақта біздің істейтін жұмысымыз бұл сурет салу. Қағазға сурет салып дайын болғаннан кейін оны ағашқа түсіріп күйдіру. Ең бірінші кезекте біз A4 форматтық қағазды алып, оның жартысын екіге бөліп жартысын пайдаланамыз. Неге? Өйткені шағын болған сайын үйрену оңай болады. Қазір мен сіздерге суретті неден бастауын көрсетейін. Бірінші біз гүлдің суретін салуға әрекет істейік. Гүлдің бейнесі пайда болды міне. Осы гүлдің бейнесін біз келесі кезекте мынандай ағаш фанера дейді, осыған көшіруіміз керек. Осыған қазір көшіріп, соны қалай көшірдім сіздерге көрсетемін. Оған арнайы салынған суретке енді бізде мынандай көшіні қағаз керек болады. Осыған қоямыз да. Біз қалған суретімізді ағашқа көшіріп аламыз. Так, бізде енді мына суретті біз ағашқа көшіріп, мынандай сурет пайда болды. Енді бұл дайын болғаннан кейін біз арнайы ағаш аламыз, сүретін аппаратымыз. Осы көмегімен біз жайлап осыны күйдіре бастаймыз. Міне балалар, жаңа бастаған суреттеріміз осылай күйдіретін аппаратпен осындай дәрежеге жеткіздік. Бұл біткен дайын жұмыс деп саналады. Енді келесі сабақта басқа жұмыстарды дайындауға әрекет қыламыз. Осымен сау болып тұрыңыздар, кездескенше.